Қайырлы таң, оралдықтар және қала қонақтары. Сүйікті қаламыздың әсем келбеті көңіл күйлеріңізді бір көтеріп тастаған болар. Сондай көтеріңгі көңіл күйді сіздерге Қайырлы таң бағдарламасы да сыйламақ ниетте. Ал біз бағдарламамызды тез әрі дәмді айдармен бастамақпыз. Біздің аспаздар қандай дәмді тамақ пісіреді екен? Бірінші қамыр дайындау үшін біздер сүтке жұмыртқамызды жарып саламыз. Бұдан соң тұз, қант салып қамыр дайындаймыз. Оны жақсылап араластырып, қоймалжың массы болғанша міне қамыр дайындаймыз. Содан соң алманы өңдеп, қабығынан тазартып, ортасындағы жаңғақтарынан арылтамыз. Оны жіңішкелеп тураймыз. Содан соң бұл алмаларға қант сеуіп сөлін шығарамыз. Дәл осылай біздің бананымызды тораймыз жіңішкелеп. Алмаларды қабығынан тазартып, дәндерін аламыз. Содан соң оны дөңгелектеп тораймыз. Банандарды да торап, дөңгелектеп торап, қант себеміз. Алмаларды алып, ары қарай қамырға ораймыз. Дәл солай банандарды да алып, қамырға ораймыз. Одан ары май қызған табада банан мен алманы қуырып аламыз. Дайын алмаларымыз бен банандарымызды май сорығы үшін сүлгіге салып қоямыз. Одан әрі оны ұсынылатын тәрелкелерімізге әсемдеп саламыз. Алмаларымызды қуырма қабық пайда болғанша қуырып алдық. 3-4 минут. Банандарымызды дәл солай қуырлады. Қамырдағы алмамызды алмамен әсемдейміз, ал бананмен ұсынылатын қамырдағы банандарымызды бананмен әсемдейміз. Ұсыну тәртібі бойынша қуырылған қамырдағы алмамен бананның бетіне қант ұнтағы себіледі. Одан әрі әсемдейміз. Талған бойынша әсемделеді. Құрметті телекөрермендер, астарыңыз дәмді болсын. Ауырмай деніміз сау болуы үшін ұйқыдан тұрған соң күнімізді жаттығудан бастауымыз керек. Ендеше келесі біздің айдарымыз таңғы жаттығу айдары. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Бүгінгі таңғы жаттығымызды бастаймыз. Сіздермен мен Асел және құрбым Райгүл. Жаттығымызды бастаймыз. Қолымызды алға қарай созамыз. Ары қарай отырып, қимылымызды бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ары қарай оң аяғымызды жанға ашып, келесі жаттығымызды жалғастырамыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, қайталаймыз, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Келесі жаттығымыз оңға қарай иелеміз, 1, 2 ретке, 2, солға қарай 1, 2, 1, 2, 1, 2. Келесі белімізді айналдырамыз оң жаққа қарай. 1, 2, 3, 4. Солға қарай 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Келесі жаттығымызды бастаймыз. Бәріміз бірге. 1,
2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Оң аяққа секіреміз. 4, 1, 2, 3, қайталаймыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Алға. 2, 3, 4, қайталаймыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Осымен біздің жаттығуларымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Әрбіреуіміздің жанымыз таңғы шақтай мөлдір болсын дей отырып, бағдарламамызды кезекті пайдалы кеңестер айдарына береміз. Кептірілген жемістер тәттіге құмар қыздарға баламасы жоқ пайдалы дүние. Олар тәтті бәлішпен торттарды алмастырып, салмаққа қат әсер етпейді. Кептірілген жемістердің пайдасы зор. Табиғи болғаннан кейін құрамында зиян, жасанды қосылыстар болмайды. Кептірілген жемістер микроэлементтердің қайнар көзі. Яғни кальций тырнақ, шашты берік қылып, терінің түсін реттейді. Магний қан қысымын қадағалайды. Калий жүрек тамыр жүйесінің жұмысына жауап берсе, натрий мен темір қандағы гемоглобин мөлшерін реттеп, ағза мүшелерін ауамен қамтамасыз етеді. Пектин асқазан жұмысын жақсартады. Бір уыс кептірілген өрік калийдің күндік нормасымен, ал 50 грамм кептірілген шие B6 мен магнийдің қамтамасыз етеді. Күнделікті рационға кішкене қара өрік, інжір, құрма қосқан адам ас қорыту жүйесінің жұмысы жайлы ойланбаса да болады. Кептірілген жемістердің тағы да бір жақсы жері, ол пайдалы қасиеттерін жоғалтпай, құртылмастан ұзаққа сақталады. Сондай-ақ оны жылдың кез келген мезгілінде табуға болады. Кептірілген жемістер жұмыста, жолда, үйде жей беретін ыңғайлы тіске басар. Алайда тым көп желінген кептірілген жемістер зиян болуы ықтимал. Күніне 100 граммнан артық жемеген дұрыс. Қаламыздағы сырымда толы саябағында баян патио ұйымдастырылды. Бұл туралы кезекті біздің бейне материалымыздан көре аласыздар. Мәдени ағарту бірлестігімен ұйымдастырылған шараның ауқымы кең болды. Сырнай, баян, аккордеон сынды аспаптардың үні көше бойындағы адамдарды бейжай қалдырмады. Бұл немереке деген қызығушылықпен алаңға бет бұрғандар еріксіз өнерпаздардың жанына байланды. Жеке-жеке топтық түрде ойналған аспаптардың ырғағында ән айтылып, қариялардың өздері жастық шақтарын еске алды. 20-ға тарта сырнайшылардың арасында кәсіби өнерпаздармен қатар әуесқойлар да болды, бірақ олардың мақсаты бір ұмыт болып бара жатырған әндерді аспаптың көмегімен жаңғырту. Бүгінгі өткізіліп жатырған мәдени шарамыз қалалық мәдени ағарту бірлестігінің ұйымдастыруымен өткізіліп жатырған шырқа сырнайатты шара. Бұл шараның мақсаты осы халықтың кешкі уақытында өздерінің жұмыстан кейінгі уақытын, бос уақытын тиімді өткізуге, көңіл көтеруге арналып жатыр. Және енді барлығымызға белгілі осы сырнай халық аспабы ежелден келе жатқан халық аспабының ұмытылмау мақсатында осы болашақ жастарымызға осы сырнайдың қандай әсем үні бар екенін соның бәрін жаңағы түсіндіру мақсатында өткізіп жатырмыз. Сырнайшылардың ең ересегі 80-нен асқан қариялар болса, жастары мектеп оқушылары. Мен осында қалада өстім, бірінші класты бітіргеннен мамам мына осы жерде проспекте Спутник дейтін дүкен болды, содан алып берген гармонды. Содан бері мен жайлап-жайлап ойнап жатырмын. Балдар біздің көшеде өскен балдар, көбі балдар ойнаған 4-5 бала болды. Бір-бірімізден үйреніп, солай жайлап-жайлап үйрендік. Бірнеше сағатқа созылған басқосу көптің есінде ұзақ уақыт сақталардай әсер қалдыра білді. Қайырлы таң бағдарламасы өз көрермендерін әр уақытта әсем ән, қызықты ақпараттармен қуантып отырады. Ал сіздер осы қызықты ақпараттардан кеш қалмас үшін ұйқыларыңыздан ерте тұрғандарыңыз абзал. 1875 жылы 12 маусымда Бостон университетінің шешендік өнер мектебінің профессоры Грэхэм Белл ең алғаш рет байланыстырушы сымдардың көмегімен өз көмекшісінің дауысын естейді. Өнертапқыш шотландықтардың бұл жаңалығы телефон деген атпен тарихта қалады. Бір қызығы, өнертапқыштардың есімі ағылшын тілінен аударғанда қоңырау деген мағынаны білдіреді екен. Арада бір ғасырға жуық уақыт өткенде ең алғашқы ұялы телефондар пайда болды. Иллинойс технологиялық университетінің түлегі Мартин Купердің өнертапқыштық бұл жаңалығын қазіргі әлем халқының жартысына жуығы күнделікті қолданып отыр. Ұялы телефонмен жасалған алғашқы нағыз байланыстың тарихы 1973 жылдың 3 сәуірінен басталады. Сол уақыттары Нью-Йорк әлемдегі ұялы байланыстың базалық станциялары орнатылған әлемдегі жалғыз нүкте болды. 4 жылдан соң Чикагода 2000 абоненттік тәжірибелік ұялы желі құрылады. Ал 1979 жылы бұл өнертапқыштық
жұмысқа күншығыс елі зор қызығушылық білдіріп, 88 базалық стансадан тұратын алғашқы ұялы байланыстың қызметін бастады. Қазір әлемде ұялы телефондардың қолданыс аясы өзінің байланыс орнату шегінен асып кетті. Және олардың да түр-түрін кезіктіруге болады. Қазірде телефондар өмірдің барлық саласында қолданылуда. Міне, ұялы телефонның шығу тарихы осындай. Бала тілімен шындық айтылады деген сөз бар халық арасында. Ал осы шындықты білу мақсатында бала тілі балайдарына кезек берсек. Құрсқасын. Қараңдан қорқасын. Соқса айтылаймыз. Ұрса айтылаймыз. Итте отса айтылаймыз. Мысықтырына отса айтылаймыз. Біреу соқып кетсе айтылаймыз. Осын бөлмеде қараңғы болғанда біреу келатқанда қорқынышты біреу келатқанда жылаймыз. Сосын қорқамыз. Мама кел қойды. Жылауға болмайды бұл. Мама ато ұрсады. Мен жыламаймын. Сол, өте соқса жайды. Құңыздан қорқанды жайды. Сосын деген бір үлкен қоңыздан қорқса жайды. Үлкен қоңыздан қорқса жайды. Сосын деген бір адамда деген өткені жайды. Ойыншық бермей осын. Жәнтек болғасын. Ал біздер көрермендерімізге арнап, біздің ұжым дайындаған кезекті бейне сюжетке берсек. Театр сахнасында кейіпкерді шебер сомдау актерлік ізденістің нәтижесі. Ал бірақ сахнаға актерді баптап жіберетін бір қызмет түрі бар. Бұл гримдеу деп аталады. Актер қойылымдағы рөлдің бейнесіне енуге, ішкі түйсігімен бірге келбетіңде сәйкес келуін сол шешет. Жанары ұшқынатқан жас та бола аласыз, керісінше кемеліне келген қарт болуыңыз да ғажап емес. Қаламыздағы қазақ драма театрының әртістерін сахнаға шебер сомдап, бетін әрлеп, түрлі образдар жасайтын шебердің бірі Гүлнара Қалиақпарқызы Ақтөбе қалалық университетінің сурет бөлімін бітірген. Ол өзінің жұмысын 1998 жылдан бастаған. Содан міне 17 жыл бойы осы өнер ордасында қызмет атқарып келеді. Грим бывает разный. Бывает легкий, бывает тяжелый. Грим деген бетті бояп қана қоймайды. Бұл жерде толық пассеж дейді. Толық сол қас мұртты, кірпікті, бетті әжімдердің бәрін гримін жасау керек. Гримнің түрлері өте көп. Өзімнің бұл салада жүргеніме 17 жыл болды. Мұндағы әртістердің қыр-сырын, бет пішіндерін жақсы білемін. Жалпы гримдеу бұл күрделі өнер түрі болып саналады. Жас жігітті қартқа, егде адамды жас балаға айналдыратын бұл мамандық расында да қызығақ. Бұл сахнаға актерді баптап жіберетін өнер түрі болып саналады. Иә, керемет бейне сюжет, құрметті көрермендер, бізбен бірге болыңыздар. Көрер қызық әлі алда. Қайырлы таң, құрметті көрермендер, біздер бүгін сити-центр ойын сауық орталығында орналасқан Мерлил салонындамыз. Егер де ең әдемі, ең сұлу болғыңыз келсе, осында келіңіздер. Мерлил сұлулық салоны қаламыздағы ең ғажайып салондардың бірі. Мерлил салонының мамандары сіздерге көмектесуге әркез дайын. Біз сіздерді осында күтетін боламыз.
Бүгінде Мерлил қыз келіншектерге арналған сұлулық және спа салоны. Салон еркін босаңсу мен қарқынды жаттығулардан кейін өзіңді қалыпқа келтіру үшін өте қолайлы. Ал оның қала тұрғындарына кез келген уақытта үздік косметологиялық шаштараз және спа қызметтерін пайдалана алуына мүмкіндік береді. Сіз үшін арнайы шашқа күтім жасаудың тұтас бір кешені қарастырылған. Онда итальяндық жетекші косметикалық бренд компаниясының препараттары пайдаланылады. Шаш пен шаш терісіне жасалатын эксклюзивті спа күтім. Боялған шаштарға күтім жасау. Шаш қию, стайлинг, шашты сәндеу, шаш үлгілер. Алдағы қатарлы бояу технологиялары бойынша қызмет көрсетеді. Бәрімізде сұлулыққа құштармыз, әдемі болғымыз келеді. Сондықтан сұлулық салондарының есігін жиі қағып қалаған кейіпімізге Мерлил салонда ене аламыз. Мерлил – нағыз сұлулық мекені. Мекен жайы Сити Центр ойын сауық орталығы 1-ші қабат, байланыс телефоны 30 10 10. Мінекей құрметті көрермендер, қайырлы таң бағдарламасы кезекті саны өз мәресіне жетті. Бүгінгі күннің берер берекесі көп болсын ардақты ағайын деп, біз бағдарламамызды аяқтаймыз. Сен ойлап көзілемін жарасқаным жан еркем өзіңе бір аққайыңға ұқсатып кейде сені мен өзімді самал жел сезінемін қаға алмайды ғашықтар қанатын жалғыз қол ұстасып шын бақыт табатын жан Табатын жанбыз Бірімізге біріміз Мәңгілік жаным Махаббат сыйлау үшін жаратылғанбыз Махаббат сыйлау үшін жаратылғанбыз Жалғыз, қол ұстасып шын бақыт, табатын жалғыз.
жанбыз, бірімізге біріміз мәңгілік жаным. Махаббат сыйлау үшін жаратылғанбыз. Жаратылғанбыз.